Өзгеде жаңалықтарға кезек берсек, дебют бүгін осында атаумен Петропавлда жас музыканттардың облыстық байқауы өтті. Екі аталым бойынша ұйымдастырылған сайысқа 70-ке жуық фортепианошы қатысты. Талантты ұл-қыздардың додасы жайлы әріптесім әңгімелесін. Өнер додасына өңіріміздің түкпір-түкпірінен жиылған 7 мен 17 жас аралығындағы балалар қатысуда. Олар сайыста белгілі бір композитордың екі шығармасын орындауы тиіс. Мұны қазылар алқасы қарап, бағалайтын болады. Ребята из Тайншинской школы. Байқауға Тайынша өнер мектебінің оқушылары қатысып отыр. Олар бұл конкурста бірінші рет жеңімпаз атанды. Тағы сайысқа үздік музыканттар оқитын жастардың білім ошағының шәкірттері де келді. Бұл ұл-қыздардың арасында республикалық додалардың жүлдегерлері де бар. Лилия Вафина атасының жолын қуып, фортепиано шатанған. Ол бүгін жекедара өнер көрсету аталымында бақ сынап жатыр. 9 жастағы жерлесіміз сайыста атақты Ақан серінің «Балғадиша» әнін орындады. Алғашқы рет Көкшетауда өнер көрсеттім. Ол жерде мен қатты қобалжыдым. Байқау нәтижесінде 48 адамның ішінен 3-ші орынды жеңіп алдым. Сол сәтте қуаныштан жылап жібергенім есімде. Бүгін бірінші орын алғым келеді. Өзіме «Балқадиша» әні ұнайды. Әрі оны ойнау да жеңіл. Ал Милана Малаева ансамбль аталымында өнер көрсетуде. Яғни ұстазмен бірге шығарма орындайды. Бұл жоп жиналғандарға «Розовая пантера» туындысын ұсынды. Кішкентай бұрымды өзінің жастығына қарамастан жетекшісінен қалмай әнді аспапта ойнап шықты. Мой любимый инструмент фортепиано, потому что менің сүйікті аспабым фортепиано. Онда күн ұзаққа ойнасам да жалықпаймын. Конкурсқа қатысар алдында музыка мектебіне бардым. Білім ұясында шеберлігімді шыңдап, біраз дайындалдым. Байқау соңында жеңімпаздар анықталды. Оларға мақтау қағаздар мен медальдар табысталды. Байболат Бектемірұлы, Асхат Қалиасқаров, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.